12 жасқа толған балаларға арналған. Үкімет соңғы жылдары мал өнімдерін өңдеу кластерін қалыптастыруға ерекше көңіл бөлуде. Қазір Қостанай облысында бұл салада 200-ге кәсіпорын ауыл шаруашылығы өнімдерін өңдеумен айналысады. Бұған мемлекеттен шағын және орта бизнес саласын дамытуға қаралып отырған жәрдемнің де тигізетін көмегі зор. Қарабалық ауданында бұл салада біраз жұмыс атқарылуда. Переработка бойынша біраз кәсіпорын бар. Оның ішінде айтып кетсек, жаңа бірінші переработка сол колбасын цех дейміз. Сол колбасын цехтың ішінде әртүрлі продукцияларын жасайды. Сол продукция бойынша тек біздің ауылдан да емес сатылады. Ол облыс бойынша, басқа да облыстарға сатылып жіберіледі. Мұндағылар ауыл экономикасын дамытуға үкіметтен жасалып отырған жәрдемді ұтымды пайдалана білуде. Мемлекеттің осы көмек арқылы қол жеткен табысымыздың мұнанда арта түсетіндігіне сенеміз, дейді олар. 1400 тонна нан шығарылды, 86 мың тонна шұжық өнімдері және ет жартылай дейміз полуфабрикаты соларды шығарылды. Әр жаңа кәсіпорын ішінде әр кәсіпкер бізді ауданымыздағы тұрақты 30-50-100-ге дейін баратын орындар ашылады. Қарабалық ауданында соңғы жылдары кәнігі кәсіп диханшылықпен бірге мал шаруашылығы да қатар дамуда. Ауылдықтар төрт түлікті өсірудің аудан экономикасы үшін тиімді екенін айтады. Бұл саладан енетін кіріс те мол. Осының арқасында биыл мұнда 9 миллиард 700 миллион теңгенің өнімі өндірілген. Біздің ауданда 45 ТО бар, 183 крестьянский хозяйство. Ауыл шаруашылығында өнімнің нақты көлемінің индексі бізде 100%. Оның ішінде мал шаруашылығы өнімде 111%, өсімдік шаруашылығы 95%. Осы малмен айналысқанда мемлекеттен субсидия ретінде үлкен көмек көрсетіледі. Осы жылдың 8 айын бойынша, мысалы, біздің ауданымызда малмен айналысатын кәсіпкерлерге 400 миллионнан астам субсидия төленді. Ол да жаңа біздің шаруашылық қожалықтарында үлкен көмек. Сондықтан әр субсидияны біз арқашанда соларға консультация жасап, бүкілін түсіндіріп, документтерін қарап, көрсетіп, қалай тапсыру екенін түсіндіреміз. Үкімет былтырдан бастап кәсіпкерлікті дамытуға арналған ұлттық жоба атты жаңа бағдарламаны қолданымға енгізген болатын. Мұндағы мақсат шағын және орта бизнестің ел экономикасына қосатын үлесін арттыру және халыққа жаңа жұмыс орындарын ашу болып табылады. На территории района зарегистрировано. Аудан аумағында 1435 шағын және орта бизнес нысаны тіркелген. Жыл басынан бері осы шағын кәсіпорындар 12 миллиард 400 миллион теңгенің өнімін шығарды. Бұл өткен жылдың осы кезеңіндегі шығарылған өнім көлемінен 3 есе артық көрсеткіш. Бөлшек сауда айналымы 4 миллиард 900 миллион теңге болса, көтерме сауда айналымы 1 миллиард 900 миллион теңгеге жетті. Соңғы жылдары ауданда 84 бизнес жоба жүзеге асырылды. Оларда 1 миллиард теңгеден астам несие игерілді. Қазір шағын және орта бизнес саласындағы кәсіпорындарда ауданымыздың 7000-нан астам тұрғыны еңбек етуде. Биыл өнім өңдеу саласында 2 инвестициялық жоба жүзеге асырылды. Осының арқасында бірнеше адамға жаңа жұмыс орындары да ашылды. Қазір бұл аудандағы шағын және орта бизнес кәсіпорындарында 7000-дай адам еңбек етуде. Ауылдықтардың айтуынша, бұл саланың тұрақты жұмыс атқаруына оған мемлекеттік бағдарламалар арқылы жасалып отырған жәрдемнің де тигізіп отырған игі әсері мол. В этом году запустили. Биыл біз мемлекеттің инвестициялық бағдарламасының арқасында осы нысанды іске қостық. Мемлекеттің осы бағдарламасы бойынша несие алушыларға көптеген жеңілдіктер жасалған. Алынған несиенің біраз бөлігіне үкімет бағдарламасына сәйкес субсидияда төленеді. Бұл әсіресе ауылдық жерде тұратын кәсіпкерлер үшін тиімді. Біз биыл жалпы құны 23 миллион теңге болатын инвестициялық жобаны іске қостық. Оның 18 миллион теңгесіне шетелден наубайханаға қажетті осы құралдарды сатып алдық. Осының арқасында кәсіпорын енді жылына 1700 тонна нан өнімдерін шығара алады. Соңғы жылдары Қарабалық ауданында тұрғындар арасындағы жұмыссыздықты азайтуда біраз жұмыс жүзеге асыпты. Ауылдықтар бұған үкіметтің кәсіпкерлікті қолдауға арналған ұлттық жоба бағдарламасы арқылы бөлген көмегінің игі әсері мол болды деп санайды.
В текущем году более 1000 жителей Карабуловского района. Быйылғы жылы ауданымыздың 1000-нан астам тұрғыны кәсіпкерлікті дамытуға арналған ұлттық жоба бағдарламасына қатынасты. Барлығы 164 адам жұмыспен қамтылды. Ауданымызда тұратын жастар бірінші жұмыс орны және жастар тәжірибесі бағдарламасы арқылы жұмысқа тартылуда. Кәсіпкерлерден түскен сұраныс негізінде 14 адам жұмысқа орналасты. Олардың 4-уі аспаз, электрмен дәнекерлеуші және тракторист мамандықтарын алған колледж түлектері. Ауданымыздың 7 жас тұрғынына жалпы құны 31 170 000 теңге болатын шағын несие берілді. Тағы бір жас маманның бизнес жоспарын арнайы комиссия тексеруде. Жақында оған да қаржылай көмек көрсетілмек. Сонымен қатар 8 аз қамтылған отбасының мүшелерінен түскен бизнес жоспарға сәйкес оларға 11 миллион теңге қаржылай қолдау жасалды. Олар негізінен мал шаруашылығын дамытуды жоспарлап отыр. Қарабалық кентінің тұрғыны Кристина Рогожникова бастау бизнес курсында оқып, кәсіпкерлікті жүргізуді үйреніпті. Ол жасаған бизнес жоспарына сәйкес үкімет бағдарламасы арқылы өтемсіз несиеге де ие болған. Қазір өзіне бөлінген қаржылай қолдауға жеке кәсібін ашқан ол, болашақта оны дамыта түсуді жоспарлап отыр. Центр занятости мне проконсультировал. Жұмыспен қамту орталығының мамандары маған бизнес бастау курсында оқу туралы кеңес берді. Осы курсты оқып шыққан соң мен арнайы сертификат алдым. Мұнан соң өзімнің жеке кәсібімді ашу туралы бизнес жоспарымды жасап, комиссияның сараптамасына ұсынған едім. Ондағы мамандар менің осы жоспарымды мақұлдап, маған жеке кәсібімді ашуға 1 миллион 300 мың теңге қайтарымсыз несие алуға рұқсат берді. Үкіметтің бұл бағдарламасы мен сияқты ауыл тұрғындары үшін өте тиімді деп санаймын. Сондықтан осы бағдарлама алдағы уақытта да жалғасқанын қалаймын. Осы мемлекеттік бағдарламада жас кәсіпкерлерге қаржылай қолдау көрсету басты міндеттердің бірі етіп қойылған болатын. Қазір Қарабалықта осы бағдарламаның игілігін көріп отырған тұрғындар баршылық. Я закончила Карабалықский колледж. Мен осы Қарабалықтағы колледжді бітірдім. Осында оқып жүрген кезімде осы асханада өндірістік тәжірибеден өткен едім. Биыл аудандық мансап орталығы осында әлеуметтік жұмыс орны бағдарламасымен жұмысқа орналастырды. Жұмысым өзіме ұнайды. Мен мемлекеттің жастардың алған мамандықтарына сәйкес еш қиындықсыз жұмысқа орналасуына жасаған жәрдеміне ризамын. Алмабеке Ескендірова үкімет бағдарламасының көмегімен еңбек жолын туған жерінде бастаған жас мамандардың бірі. Ол бұрын осы мектепте оқып бітірген болатын. Жоғары оқу орнында арнайы мамандық алған ол қазір кезінде өзі түлеп ұшқан білім ошағында ұстаз болып еңбек етуде. Осы мектепті оқып, жоғары оқу орнына түстім. Одан кейін дипломды алғаннан кейін мен қайтадан осы өзімнің мектебіме жұмыс істеуге келдім. Қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі болып. Және мен оған еш өкінбеймін, өйткені біздің ауданымызда, жалпы ауданда ғана емес, өте көп мемлекеттік бағдарламалар бар, жастарды қолдайтын. Соның бірі осы Қарабалық ауданына келіп, жастар үшін үй беріледі екен. Міне осындай бағдарламаға іліккеніме өте қуаныштымын. Ол үйден бөлек жастарға подиумны беріледі, яғни ол бір ақшалай, қайтарымсыз ақшалай көмектеуге болады. Міне оны да алдым, және бұны мен жастарға бір үлкен мотивация деп ойлаймын. Өйткені үйді алдық, ақша да алдық, одан кейін жұмыс істеуге ниетіміз арта түсті. Үкімет жас мамандарды жұмыспен қамтумен қатар оларды баспанамен қамтамасыз етуге де баса назар аударуда. Алмабеке Ескендірова да мемлекеттің осы көмегін алыпты. Бұл жоба жас мамандардың тұрмысын жақсартуына игі әсерін тигізуде, дейді ол. Оның бұл пікірін мектеп басшылары да қостайды. Мектепте де жұмыс істеген кезімде көптеген жетістіктерге жеттім. Оқушыларымды әртүрлі конкурстарға, олимпиадаларға қатыстырдым. Соның бірі осы 21-ші жылы тұлпар мен ту алған деген осы республика бойынша конкурстар өтті. Сонда біздің мектебіміздегі 11-ші сынып оқушысы, ол кезде ол 9-ші сынып оқитын Умирзакова Алтынай, сол оқушымен қатысып осы конкурста 500 мың сыйақы алды. Және мені де жетекшісі ретінде маған 450 мың теңге сыйақы берген болатын. Мінеке осындай мемлекет тарапынан жастарға да, мұғалімдерге болсын, оқушыларға да өте үлкен көмек көрсетіліп жатыр. Және де бұл бағдарлама әрі қарай жалғасса екен деймін. Өйткені осы бағдарламаның арқасында көптеген жастар үйлі болып жатыр. Осы ауданымыздың көркеуіне өз үлестерін қосып жатыр. Мектебімізде 6 жас маман қызмет жасауды. Олардың барлығы осы жоғары оқу орнын бітіріп келіп, мектебімізде қызмет жасап жатыр. 3 жылға таяп қалды. Осы мектепке келгеннен кейін оларға мемлекет тарапынан, жаңағы акимат тарапынан оларға бағдарлама бойынша, дипломмен ауылға деген бағдарлама бойынша үй берілді.
сонымен қатар ақшалай жаңағы көмек көрсетілді. А негізі мектеп ашылғаннан бері бізде 18 мұғалім жаңағы бағдарлама бойынша пәтер алып, сонымен қатар ақшалай жаңағы көтерме сыйақылар алған болатын. Мемлекеттік бағдарлама арқылы қаралған жәрдемнің арқасында ауылдық жердегі әлеуметтік мекемелерді мамандармен жабдықтаудың біраз жеңілдегені байқалады. Мұның жастар арасындағы жұмыссыздықты шектеуге де тигізіп отырған игі әсері мол. Әрине, бұл өте керемет қолдау, өйткені бұл Қарабалық ауданының негізі газ, суы бар ортақталған, жаңағы квартира табудың өзі де оңай емес, ал келген мамандарға жаңағыдай квартира жағынан өте көмек көрсеткен кезде жаңа тұрақтап қалуларына керемет жағдай жасалған. Қазір аймақ басшысының тапсырмасы бойынша ауылдық емханаларға жас дәрігерлерді жұмысқа тартуға баса назар аударылуда. Ауылдық емханада жұмыс істеуге ниет білдірген жастарға материалды қамтамасыз ету шаралары да қарастырылған. Осының арқасында биылдың өзінде біраз жас дәрігер еңбек жолын Тобыл өлкесінде бастауға мүмкіндік алыпты. Мен осы жылы Ақтөбедегі медициналық университетті бітірген. Ярмарка вакансиясында осы Қарабалықтан басшылық келіп таныстырылды. Сол осы Қарабалықты біз таңдап жолдасым екеуміз балдарымызбен осы жаққа көшіп келдік жұмыс бойынша. Осы жақта бәрі ұнап жатыр бізге. Жұмысқа тұрдық. Қазір осылай участокте жұмыс жасап жатырмын. Барлық көмек көрсетілді біздерге, акиматтан пәтер берілді. Бұл жақта подъемныйға заявка беріп қойдық, 5 миллионды қаражатта. Соны күтудеміз. Мен ойымша ол жас мамандарға өте көп пайдасы бар. Қазіргі уақытта Қарабалық ауданында 38 дәрігер бар. Құрал жабдықтармен жабдықтандыру. Биылғы жылы облыс әкімінің тапсырмасы бойынша 85-90%-ға шейін жабдықтанды. 2024-2025 жылы 100%-ға шейін жабдықтандыру өтеді. Жаңадан келіп жатқан жас мамандарды біз жоғарғы оқу білімдеріне ярмарка арқылы барып, сол жақтардан жас мамандарды осы Қарабалық ауданына, не тек Қарабалық ауданы, қостанай облысы бойына жас мамандар шақырамыз жұмысқа. Оған жас мамандар келетін болса, бізде біздің ауданның атынан көтерме ақы беріледі, 5 миллиондай көлемінде ол облыстың атынан. Сосын осы акимат, жергілікті әкімшіліктің атынан 1,5 МРП ол жаңағы үй жай сатып алуға мүмкіндігі бар. Одан кейін жаңағы әкімшіліктен, жергілікті әкімшіліктен 100 МРП-ға шейін көтерме ақы беріледі. Сосын біздің аурухананың өзінен атынан бір айлық көрсеткіш жаңағы 100 МРП тоже беріледі врачтарға. Пәтермен пәтер береміз. Мақсат Айтуаров та биыл өзінің еңбек жолын Қарабалық аудандық емханасында бастаған. Қазір мемлекеттік бағдарлама арқылы жас мамандарға жасалып отырған жәрдем мол. Бұл көмек әсіресе жастар үшін тиімді екеніне іс жүзінде көзім жетті, дейді ол. Ал аудандық емхана басшылары мамандардың кәсіби білігін жетілдіруге де біраз жұмыс атқарылып жатқанын айтады. Түркістан қаласындағы Халықаралық қазақ түрік университетін бітірдім. Биыл осы Қарабалық, Қостанай облысы Қарабалық ауданына жұмыс жасауға келдім. Осы бағдарлама дипломмен ауылға деген бағдарламамен бойынша келіп отырмын. Бұл дипломмен ауылға бағдарламасы жастарға өте үлкен көмек, себебі өздерінің керекті нәрселеріне жұмсай алады бұл қаражатты. Және де бізге осы Қарабалық ауданына келгенде бізге үй қаражат болыны берілді, жұмыспен қамтамасыз етілді, балабақшарға бердік балаларымызды. Соңғы екі жылда бізге Қарабалық ауданына 8 дәрігер келді, оның ішінде 2 оташы дәрігер, 6 жалпы дәреже врач общей практики дейді, ВОП-тар келді, бір стоматолог дәрігер келді, дантист келді. Енді біздің өзіміздің бір дәрігерімізді Алматыға оқуға жібердік. Бір емес, екі дәрігерімізді жібердік. Біреуі невропатолог болады, екінші кожвенеролог, тері ауруларын қарайтын дәрігер болады. Өйткені бізде құрамымызда, дәрігерлердің санында, ол жақта жас мамандар емес, пенсиядағы кісілер бар. Ол кісілер уже егер жұмыстан кететін болса, сол кісілердің орнына орын басып болатын жас мамандар дайындап жатырмыз. Қазір үкіметтің ауыл тұрғындарының әлеуметтік экономикалық жағдайын жақсартуға жасап отырған қолдауы мол. Сол жәрдемді ұтымды қолдана білсек, көптеген өзекті мәселелердің өз шешімін табатындығына сенеміз, дейді ауылдықтар.